Талдықорғанда жаңа мешіт ашылды. Екі қабаттан тұратын сәулетті ғимараттың жалпы көлемі 4500 шаршы метр. Оған бір мезгілде 1200 адам еркін сият. Бірінші қабаттың сол қанатында елдерге арналған намазхана орналасқан. Ал оң қанатында неке қию рәсімдері өтетін бөлме мен құран оқу залы бар. Мешіттің екінші қабатында 150 балаға арналған медресе жайғасқан. Ол 8 бөлмеден тұрады. Аумағы 3 гектар болатын мешіт ауласында 250 автокөлікке арналған 5 автотұрақ жұмыс істейді. Аймақтың белгілі кәсіпкерлер мен жеке автоматты азаматтарының қаржы жылай көмек арқасында салынған құрылыстың орналасқан жері де ыңғайлы. Оның пайдалануға берілуі талдықорғандықтары үшін қуанышты оқиға болды. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының атынан құтты болсын демекпіз. Лайым осы мешітіміз құдай қаласа бір имандылыққа бастайтын болсын. Атының өзі айтып тұр, бұл мешіттің аты иман мешіті. Сондықтан халқымызды имандылыққа бастайтын көмір шаңырақ болсын.